Оңтүстік Қазақстан облысының аумағы арқылы өтетін батыс Еуропа, батыс Қытай тасжолы өңір экономикасының бойына қан жүгірте бастады. Кедендік одақ елдеріне өнімдерін таситын кәсіпкерлердің тірлігі өрге домалап тұр. Бұрындары темір жол вагонын жалдап, аптадан аса уақытта Мәскеуге тауарын жеткізсе, енді автокөлікпен қысқа мерзімде діттеген жеріне алып бара алады. Ал Түркістанға келетін туристердің қатары еселеп артып келеді екен. Бүкіл түркі әлемі үшін қасиетті саналатын Түркістанға саяхаттап келетін туристер жыл санап көбейіп келеді. Ал шақын шетелден келіп, зиярат ететіндер де көп. Дені автокөлікпен келеді. Батыс Еуропа, батыс Қытай тас жолы болса, Түркістан арқылы өтеді. Біздің елдегі салынып жатқан бұл жолдың жағдайынан хабардар шетелдік саяхатшылар оңтүстік өңірге жол тартпақ ниетте екен. Ал енді осы біз еселеп өсетіп отырмыз жол біткеннен кейін. Соған байланысты жалғыз енді Түркістан емес, Түркістан бүкіл түркі халқының рухани астанасы деп саналады ғой. Жалғыз түркі халқы емес, бұған бүкіл Еуропа қызығушылық танытып отыр. Соған байланысты Түркістанды дамытуға үлкен жоспарлар жасалуда. Оңтүстік Қазақстан облысының аумағы арқылы өтетін 420 шақырым жолдың барлығы бірінші санатта болады. Қазір оның жартысынан көбінің құрылысы бітті. Шымкенттен Тараз бен Ташкент бағытындағы жол салынып жатыр. Облыс аумағында жолаушылар тоқтап бой жазатын 4 жерде арнайы кешен салынады. Ол жерде автотұрақ болады, қонақ үйі болады, сауда орны болады. Әрине жанар жағармай құятын бекеттер де болады. Бұл енді саяхатшылар үшін жасалатын жағдай. Ал кәсіпкерлер үшін батыс Еуропа, батыс Қытай тас жолының пайдасы көп болып тұр. Ордабасы құс компаниясы өнімдерінің 30% кедендік одақ елдеріне тасиды. Мұздатқыш вагон алудың машақаты көп екенін айтады. Жалдау керек, оған тұйық керек, оны артуымыз керек, оны түсір. Осының бәрі бүгінгі күні басқаша оңай шешімін тауып, біз қазір тікелей 20 тонналық фура дейді, мұздатқыштар арқылы өзімізден автокөліктермен тікелей жеткізіп жатырмыз. Мынау жолдың күннен күнге біткеніне байланысты біздің мынау жеткізу мерзіміміз де азайып келе жатыр. Күре жол өңір экономикасының күре тамырына айнала бастады. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстаннан.